Toyota Camry 30-ка, 2002 жылғы, 2,4 объем. Қызық жағдай болып тұр. Поворотник қосса, машина өшіп қалады. Масса жоқ сияқты. Есікті ашса, өшіп қалады. Поворотник қосқан кезде чектар бәрі жаңағыдай өшіп жанып кетеді ғой. Міне. Чекті ақ цвет қойып қойыпты. Міне, от алды. Солға қарай поворотник қосқан кезде машина өшеді, міне. Солға қарай қазір қосып. Ән, чегі де моргать етіп кетті. Мынау да, міне, мынандай болып кетті. Масса жоқ сияқты. Қазір көреміз. Міне, кузовына жұмыс болған екен мына жағында. Мынау масса қататын орындар, міне, массалар бос жатыр. Мына жерге біреуі, мына жерге біреуі қатады. Мына жерде болт сынып қалып кеткен екен. Шығару керек. Мына жерге ұрамыз ба, көреміз. Жалпы массасы жоқ қой. Мыналар әшейін жай бүйтіп тұрған. 30-ны жасап қойдық, массасын қатырдық. Арт жағында поворотниктер қатты моргать етіп тұрғаны. Арт жағына кішкентай ватты лампочка салып қойған, габаритке тұратын лампочка. Соны ауыстырып жіберсе болды. Ал а так, міне. Поворотник қосты, міне, өшпейді машина. Есікті ашса да өшіп қалатын ғой, есікті ашқанда поворотник қосылады ғой. Болды, все. Істеп тұр.